Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін брауни печеньесін дайындайтын боламыз. Құрамында ешқандай какао ұнтағы қосылмаған, тек шоколад қосамыз. Шоколадтан мен Қазақстан шоколадын қолдандым. Сіздерге Альпен Гольд болса қолдансаңыздар болады, немесе Яшкино түрлі шоколадтарды қолдансаңыздар болады. Ең алдымен барлығын жақсылап бөліп аламыз. Менде 2 пачка шоколад, яғни 200 грамм шоколадты қолдандым. Барлығын салып дайындап алдым. Енді микротолқынды пеште, яғни микроволновкада әр 20 секунд сайын салып, қайтадан аузын ашып, бір араластырып, сөйтіп импульс арқылы шоколадымыз бен майымызды жақсылап ертіп алатын боламыз. Егер де микроволновка жоқ болса, сіздерде водяной баняда ертсеңіздер болады. Біркелкі масса болғанға дейін жақсылап микроволновкада ертіп аламыз. Массамызды енді жақсылап венчиктің көмегімен немесе қасықтың көмегімен біркелкі болғанға дейін асықпай осылайынан араластырып аламыз. Егер де сіздерде әлі де шоколадтарыңыз ерімеген болса, микроволновкаға қайтадан салып, ертіп алсаңыздар болады. Мінекей, менде осындай масса пайда болды. Осындай массамыз біркелкі болуы тиіс. Егер де шоколад комочектары немесе қою болса, қайтадан микроволновкаға салып алып шықсаңыздар болады. Енді шоколадымызды қоя тұрамызда жұмыртқа мен қантымызды салып аламыз ыдысымызға, және миксердің көмегімен өте қатты стойки пикқа дейін көтермейміз миксермен, жай ғана 3-4 минут миксерлеп алсақ жеткілікті. Яғни қантымыз ерісе болғаны бізде. Яғни жұмыртқамыз, қант екеуі жақсы көтерілу үшін жұмыртқамыз бөлме температурасында тұрса жақсы көтерілетін болады. Бірден 2-3 минут осылайынан миксердің көмегімен жай орташа осылайынан көпіртіп алдым. Енді үстіне жаңағы шоколад пен майымызды барлығын осылайынан саламыз да венчиктің көмегімен жақсылап біркелкі масса пайда болғанға дейін асықпай астынан үстіне дейін араластырып аламыз. Осындай есі керемет масса пайда болады бізде. Бізде ешқандай какао ұнтағын қоспаймыз. Тек өзіңізге ұнаған шоколадты қолдансаңыздар болады. Немесе кондитерский магазиндерде Колебаут деген шоколадтарды, тағы да басқа шоколадтарды қолдансаңыздар болады. Енді мен массаның үстіне ұнымызды саламыз. Үстіне шай қасық разрыхлитель қосамын. Астынан үстіне дейін асықпай біркелкі масса болғанға дейін жақсылап араластырып алатын боламын. Менде теста өте қатты қою болып шықпайды. Қоймалжың, сондай сұйықта емес, қою да емес, ары қарай лопаттың көмегімен осылайынан дайындап алдым мен. Енді бұл массамызды ары қарай ұн қоспаймыз. Холодильникке бетін салафанмен жауамыз да бір жарты сағатқа 40 минутқа қойып аламыз. Сонда тестамыз қатып бірыңғай жақсы формасын ұстайтын болады. Мен енді ортасына начинкасын, яғни кремін жасайтын боламын. Егер сіз крем қоспасаңыздар да болады, қалауларыңыз бойынша жасасаңыздар болады. Менде бұл жерде 82%-дық бөлме температурасындағы сары май және қант ұнтағы, сахарный пудра екеуін жақсылап араластырып алдым біркелкі болғанға дейін. Және де үстіне творожный сыр немесе сливочный сыр қоссаңыздар болады. Осылайынан біркелкі болғанға дейін жақсылап араластырып дайындап аламын. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша насатканы жұлдызша алсаңыздар да болады, немесе қасықпен жақсаңыздар да болады. Енді үйде бар жағдайда жасай берсеңіздер болады. Осындай менде крем пайда болды. Мінекей, сары май қосылған крем. Енді менің жаңағы тестам, оны ештеңке қоспадым. 30 минуттай холодильникте ұстап, осылайынан шариктерді жасап, 30 граммнан, 35 граммнан алып қойсаңыздар болады. Орта есеппен 30-32 штуктай шығады. Барлығын осылайынан дайындап алдым. Енді барлығын духовкада, қызып тұрған духовкада 10-15 минуттай өздеріңіздің пісіру уақытын көріңіздер. Әр духовка әр түрлі. Осылайынан беті жарылып, әдемі болып бізде печеньеміз дайын болып шығады.
мінекей менің печеньем дайын болды. Түрлері де осылайынан әдемі болып жарылып, әдемі көрініп тұр. Ортасына қалауларыңыз бойынша крем қоссаңыздар да болады. Егер крем ұнамаса, құр өзін дастарханға ұсынсаңыздар болады. Мінекей мен насадкамен, жұлдыз насадкасын қолдандым. Екеуін біріктіріп, осылайынан дайындап алдым. Печеньеміз дайын болды. Менімен бірге міндетті түрде дайындап көріңіздер. Балаларыңызды қуантып, осылайынан түрлі декор жасасаңыздар болады. Дайын болған печеньемізді холодильникке бір 10-15 минутқа қойып, жаңағы сияқты шоколадымызды ерітіп, шеттерін батырып алсаңыздар да болады. Енді ары қарай өз фантазияларыңыз бойынша жасай берсеңіздер болады. Менде осындай орта есеппен 10-15 шақты брауни сэндвич дайын болды. Сіздер де дайындап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен бірге мен Ажар.